Қайырлы күн, ТТК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Студенттерді баспанамен қамтамасыз етуге министрлер мен облыс әкімдері жауапты деді Әлихан Смайлов. Премьер-министр студенттер жатақханасындағы орын тапшылығын жою қажеттігін айтты. Президенттің сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру жөніндегі республикалық штаб отырысында Смайлов аталған жұмыстарды жүзеге асыруға жауапты лауазымды тұлғалар мен жоғарғы оқу орындарының ректорларын сынға алды. Осы жылы 11 мың орындық 37 нысан пайдаланылуға беріледі деп күтілуде. Оның 26-сы жоғарғы оқу орындары студенттеріне арналған жатақана, 11-і колледж студенттеріне. Айта кетейік, 2023 жылы жатақана құрылысына 100 миллиард теңге қарастырылғанды. 69 миллиард теңгеге өтінімдер қабылданып, жеме-жемге келгенде 18,7 миллиард теңге бөлінген. Арада 8 ай өткеніне қарамастан жұмыстың орындалу көрсеткіші 18,7 пайызды құрап отыр, дейді премьер-министр. Поэтому я прошу коллег в регионах обратить внимание на свои цифры. Биылғы жылы 100 миллиард теңгеде бөлінуі қарастырылды, бірақ 69 миллиард теңге өтінім бойынша қабылданды, оның 18,7 миллиард теңгесі бөлінді. Алайда 8 ай өтті, қолға алынған жобаның 18,7 пайызы ғана аяқталған. Бұл үшін ғылым және жоғары білім министрі және облыс әкімдіктері жауапты. Олар өз міндеттерін атқарулары керек. Шикілікке толы тұстарды ғылым және жоғарғы білім министрі де тілге тиек етті. Оның айтуынша, 1,4 мың орындық 4 нысанның іске қосылмау қаупі бар. Астана медициналық университеті коммерциялық емес акционерлік қоғам жатақанасын қайта жөндеу 400 орындық жатақана салу ісі, Алматыда 450 орындық 2 жатақананы қайта жаңғыртусынды жобалар осы тізімде. Инвесторлар жатақана салу кезінде кездесетін негізгі мәселелердің қатарында нысандардың мақсатын өзгер заттай грант беру және инженерлік желілерге қосылу мүмкіндігін шектелуіндегі қиындықтарды атады. Ал бұл мәселелердің барлығы дер кезінде шешілмесе жағдай одан әрі ушыға түседі, деді Смайлов. Көптеген университеттердің басшылары студенттерге тиісті жағдай жасау өздерінің тікелей міндеті екенін іс жүзінде ұмытып кетті деуге болады. Сырттан келген студенттерді жатақханамен толық қамтамасыз ету оқу орындарына қойылатын негізгі талаптардың бірі. Алайда ғылым және оқу-ағарту министрліктері бұл жағдайды толығымен бақылап отырған жоқ. Сондай-ақ әкімдіктердің тарапынан да үйлестіру жұмысы жеткіліксіз. Ғылым және оқу-ағарту министрліктері, өңір әкімдері, сіздер студенттерді баспанамен қамтамасыз етуге және жатақханаларды уақытылы пайдалануға беруге тікелей жауаптысыздар. Осы жылға жоспарланған 37 объектінің барлығы мерзімінде тапсырылуы тиіс. Ең сұрақсы, студенттер жатақанадағы орнының жоқтығын оқуға келген соң ғана біліп, кейін өз бетімен баспана іздеуге немесе қымбат тұратын үйді жалға алуға мәжбүр болады. Сонымен қатар, Смайлов 1 қыркүйекке дейін студенттерге жатақанадан максималды орын бөлу жұмыстарын жүргізуді, сондай-ақ ағымдағы жылға жоспарланған барлық 37 нысанды мерзімді тапсыруды қамтамасыз етуді тапсырды. Ол үшін ғылым және жоғарғы білім министрлері облыс әкімдері жауапты екенін атап өтті. Қаламқас Бисенғалиқызы, Гүлнара Умарова, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Маңғыстау облысында Атамекен ауылдық округінің тұрғындары жолдың ой шұқырын өздері тегістеп жүр. Жолдың сапасы сын көтермейді, көліктің қосалқы бөлшектерін жиі ауыстырамыз, дейді көлік жүргізушілері. Ал жаңбыр жауса үйден шықпай отырған абзал. Жаяу адам түгілі көліктің өзімен жүру қиын екенін айтады шағымданушылар. Әкімдік аталмыш проблемадан хабардар. Егер шенеуніктер мәселеге қанық болса, не үшін жолды жаңартпай жүр? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Атамекен ауылдық округ Ақтау қаласына іргелес орналасқан елді мекен. Мұнда 43 мыңнан астам адам тұрады. Ауыл 11 тұрғын үй массивіне бөлінеді. Атамекенге барсаңыз, ең бірінші көше жолдары көзге түседі, себебі жөндеу көруден ада қалыпты. Әсіресе қалаға шығатын жолда таңертең және кешкі мезгілде көлік қозғалысы қиындайды, себебі ой шұңқырлы жерлер көлік жылдамдығын асыруға мүмкіндік бермейді. Мезі болған тұрғындар ескі асфальт бетін бетон сынығы аралас цементпен жамап тастапты. Алла разы болсын жігіттерге. Қазір болемен жақсы ма? Жақсы, бұрынғыдан жақсы. Мына жер масқара болып тұр. Бұрын шаңқырайды, ямайды. Мектепке күнде келеміз ғой. Жаман еді жалпы. Бұл дау 2007 жылдан бері айтылып жүр. Кезінде саяжай болған елді мекен қазір мұнайлы ауданына қосылған. Бірақ содан бері мәселе шешілген жоқ. Бұған дейін көпшілік бірнеше рет жиналып, көшелердің кем-кетігін өз күшімен жамап жасқап жүр. Әкімшілік ешкім көмектеспей, өз қалтамызда қаражат шығарып, өзіміз құйдық. Осын.
машинның несі қадок кеткеннен кейін балдарға айтып жиналып көптік қол күйтіп осы таң қалтыға дейді. Бес қалта семент кетті, болғаны басқа ештеңе еткен жоқ. Знак қойып, затет отырдық көше қаралды. Осылайша тұрғындар 2,5 және 3 шақырымдық қос көше жолын қалпына келтірген. Әкімдік өкілдерінің сөзінше аудандық маңыздағы тас жолды толық жөндеу биыл атқарылатын жұмыс жоспарына енгізілген, яғни ескі жол сүріліп, жаңадан асфальт төселеді. Ол жердің шұңқырларын бітемей отырған себебіміз, себебі ол жерде уже жаңа жол реконструкцияланды. Бұл орталық жол қазіргі таңда 3 шақырым ғой. Оның реконструкциялау, қайта құрылымдау жобасы жасақталды. Бүгінгі күні қазір мына қайта сараптамадан өтіп, қаражаты нақтыланып жатыр. Ол жұмыстар жеңімпазды анықталды. Бұйыртса бізде тараптан бюджеттік өтінім берілді. Республикалық бюджеттен қаражат бөлуге, егер республикалық бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда бұл жұмыстарда басталады. Қазір тұрғындардың бес қап цементпен жамаған жолдарының үстінде үздіксіз қозғалыс. Алайда оның көпке бармайтыны сөзсіз. Амал жоқ. Биліктен қайран болмаған соң осылай амалдай тұруға мәжбүр болдық, дейді ауылдықтар. Биыл мұнайлы бюджетінен 33 миллион теңге қарастырылыпты. Бұл қаражат Атамекен Баянды, Маңғыстау ауылы жолдарын жөндеуге, сондай-ақ жүру сызықтарын сырлау және жол белгілерін орнатуға жұмсалып жатыр. Аудандық маңыздағы жолдардың жалпы ұзындығы 91 шақырымды құрайды. Соның 1000 шаршы метр жерінің ойшұқыры осы айда бітеледі. Алдағы уақытта тұрғындардың жамап қойған жері кәдімгі асфальтпен бітеледі. Ол мердігердің міндетіне кіреді. Ал қала мен ауылды байланыстырған күре жол қаражатқа келіп тіреліп тұр, дейді жауаптылар. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбе облысындағы трассада адам өмірін қиған 3 апат болды. Мерседес жүк көлігі Самара-Шымкент автожолының 765-ші шақырымында BMW автокөлігімен соқтығысқан. Оқиға орнында жүргізуші мен 2 жолаушы қаза тапты, тағы 1 жолаушы ауруханаға жатқызылды. Осы трассадағы тағы бір апатта Toyota Ipsum автокөлігінің кабинетке толмаған жолаушысы қаза тапты. Жүргізуші мен қалған 3 жолаушы ауруханаға жеткізілді. Олар Ақтөбеден Ырғыз ауылына шыққан екен. Тек шілде айында Ақтөбе облысында 33 жол көлік оқиғасы тіркеліп, апаттан 11 адам қаза тауып, 49 адам түрлі дене жарақатын алған. Балабақшадағы жанжал Ақтөбе қаласының бала тәрбиелеуші мекемелерінің бірінде шу шықты. Мекеме жақында ғана сенімгерлік басқарудан мемлекет меншігіне өткен. Бюрократиялық кідірістердің кесірінен тәрбиешілер жазғы демалыста төлемақсыз қалудан қорқады. Жаздың соңғы айы басталды. Мезгілдің қызығы осы кезде қыза түспек. Алайда көктем балабақшасының 20-дан астам қызметкері демалыс уақытымыз ақысыз өтеді деп алаңдаушылық тудырып отыр. Тәрбиешілер мекемені мемлекет меншігіне қайтару тәртібі туралы ескертпеді, дейді. Рұқсат етілмеді. Біз мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері болып қайта жұмысқа орналастық, бірақ бізде мерекелік шаралар болмайды, медициналық көмек те көрсетілмейді. Сондықтан біздер бұған наразымыз. Неліктен оқу жылы бойы жұмыс жасадық? Сказали, что отпуск. Олар бізге демалыс болмайтындығын, сондай-ақ демалыс ақысы мен емдік жәрдемақының орнына өтемақы ғана болатынын ескертті. Еске сала кетейік, 2018 жылы Ақтөбелік 5 балабақша сенімгерлік басқаруға берілген еді. Келісім 5 жылға жасалды. Мерзімі өткен 2 мекеме қайтадан қала балансына қайтарылды. Құжаттар рәсімделуде, қазір бәрін қайта қарап жатырмыз. Бүкіл құжаттар және жұмысқа қабылдау жаңа демалыс кестесі қайта жасалады. Шенеуніктердің айтуынша, заң талабына сай төлемдерді төлеу, нысанды беру рәсімі аяқталғаннан кейін жүзеге асырылады. Қаңқас Песенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Батыс Қазақстан облысында мал азығын дайындау шаралары өткен айдан бастап қолға алынды. Алайда көршілес Атырау облысына шөп сату деректері тіркеліп отыр. Осылай деген ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Наурызбай Қарағойшин аудан әкімдерін бұған тосқауыл қоюға шақырды. Ағымдағы жылы мал азықтық дақылдарының егісі 189-да 2000 гектарды құрады. Соның ішінде 150 000 гектар алқапта өткен жылдардағы көп жылдық шөптердің егісі болса, бір жылдық шөптердің алқабы 17800 гектарды құрайды. Ал көп жылдық шөптер егісі 15 000 гектар. Алайда Тасқала, Касталов, Бөкеордасы, Бәйтерек, Жәнібек аудандарының шаруашылықтарымен егілген екпе шөптері кейікке тапталып шығынға әкеліп соғып отыр. Аудандарда құрылған комиссиямен анықталғандай 1 миллион 289 000 гектар, соның ішінде 1 миллион 261 000
гектар жайлым, 23-7 мүн гектар шабындық, 5-7 гектар дақылдар егіз кейкке тапталған. Қазіргі таңда ауыл шаруашылығы министрлігімен келтірілген залалды өтеу мүмкіндіктері қарастырылып жатыр. Бұдан бөлек, шөп шабу науқанында Жаңағала, Ақжайық аудандарында мал азығы Атырау облысын сату дерегі тіркелуде. Бұл өз кезегінде алдағы қыс маусымында мал азығының тапшылығына әкеп соқтыруы мүмкін. Мал азығын ауданында дайындау мүмкіндіктері бар, әсіресе құмыл өрінен тасымалдау бір ауылдық округте көзделіп отыр. Жетіспей қалуы мүмкін, тасымал аудан ішінен жүргізіледі деп есептеп отыр. Сонымен қатар Жаңақала ауданы Атырау облысымен шектелген, сол жақта шаруа қожалықтары қазіргі мәлімет бойынша салынған шөпті өзіне Атырау облысына тасымалдап сату фактілері анықталып жатыр. Осы жөнінде аудан әкімдігі шұғыл шараларын алып жатыр. Өйткені ол ауданнан өзінің ішінде де жетіспеу басқа округке тасымал болуына байланысты шөптерді басқа жаққа сатуға мүмкіндігін арай тыйым салу шаралары қарастырылды. Облыста бір рулон шөптің табиғи бағасы 3000 теңгеден басталса, кейбір аудандарда 8000 теңгеге дейін жетеді. Қазталов, Жаңағала аудандары көлтабан жерлеріне су мол шығып, шөп өнімділігі 6-8 центнер гектарды құрап отыр. Жаңағала ауданда көлтабан басына рулон бағасы 5000 теңге болса, Қазталов ауданында 4000 теңгеден тасымалдаумен сатылуда. Өңір басшысы Нариман Төреғалиев аудан әкімдеріне мал азығының жиналу барысын қадағалауды тапсырды. Оның ішінде өзге облыстарға сатылып кетпеу жағдайын тіпті қолға алу керек. Барлық аудан әкімдері және де ауыл шаруашылық басқармасымен бірлесіп бүгінгі аталған мәселелерді толық арай есептеп халық арасында түсіндіру жұмысын жүргізіп қай жерде мүмкіндіктер бар шөпті тасымалдау мәселелерін ұйымдастырыңыз. Әсіресе бөкей ордасы, Жәнібек ауданы, Жаңағала аудандары әкімдіктерімен бірлесе отырып ауыл шаруашылығы басқармасы облыс орталығынан жерді газды тасымалдау қашықтығына орай немесе Ресей жаңа федерациясының жаңа Жәнібек ауданы ұйымдастырып жатыр. Шекаралас жатқан аумақтардан тасымалдауды ағымдағы жылдың мал қыстағына дейін ұйымдастырыңыздар. Жалпы алғанда облыста биылғы жылы мал азығын молынан жинап алуға мүмкіндік бар. Көктемгі уақытта өзен көлдерге су қоры мол түскендіктен шөп бітік шыққан. Алайда оны уақытылы жаратып, жинап алу бүгінгі күннің негізгі басым бағыттарының бірі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында жұмыссыздар қатары азаймай отыр. Бұған қоса әлеуметтік жұмыс орындарымен қамтылмағандар саны да төмендер емес. Әсіресе мұғалімдер мен медицина саласының мамандары тапшы. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев, білім басқармасы, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшылары бірігіп, жұмыс жасамағандықтан жұмыссыздар саны азаймай отыр деп жауаптыларды сынға алды. Еңбекпен қамтылмағандар саны аумақта 4.9% құраса, жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 4.1%, ал әйелдер арасында 5.2% деңгейінде. Ал жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген жұмыссыздардың саны 16.000-нан асады. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Альмира Тулегенованың айтуынша, екі қолға бір күрек таппай жүргендерді еңбекпен қамтудағы қиындықтарға мамандықтарының сәйкес келмеуі себеп. Көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Жұмыссыздықпен күресуге арналған мемлекеттік бағдарламалар нәтижелі емес. Ауылдағы қожалықтарға малшы жетіспейді. Слесарь, токар, механизатор, дәнекерлеушілер бір сөзбен айтқанда саусақпен санарлық. Жұмыссыздарды қажетті мамандықтарға оқыту жұмыстары бірізділікке салынбаған. Себебі білім басқармасы кәсіпкерлік және еңбек ұйымдары арасында өзара жоба жоқ. Бір ғана мысал: жол тазалаушы кәсіпорын 170.000 теңгеге жұмысшы таппай отыр. Сол себепті жұмыспен қамтуды үйлестіруде нақты нәтиже берер жоба жоқ. Бұл салаға қазынадан бөлініп жатқан қыруар қаржы құмға сіңген сумен тең. Жұмыс берушілерден ақпарат алыңыздар. Қай мекемеге қандай жұмысшы керек? Және бір жылға емес, алдағы 5 жылға. Біз бір жылға ғана оқып бермейміз бұл. Сондай мәліметті қала бойынша барлық жұмыс берушілерден жинаңыздар. Сонда біз облыс көлемінде қай мекемеге қандай жұмыс орны болашақта жұмыс орны ашылады. Өздерінің бағдарламалары бар, әсіресе біздің үлкен зауыттар қаланың ішінде орналасқан. Оларға да қазір
көптеген жаңағы жұмысшылар қажет. Облыс активінің соңында өңір басшысы бұл мәселені қазан айында тағы бір пысықтайтын атап өтті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабырев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының Молдашев көшесі 21 мекен жайындағы көп қабатты баспана құрылысына қатысты дауға нүкте қойылар емес. Осыдан бір апта бұрын жауапты компания өкілдері мен тұрғындар арнамызға шағымын жеткізбеді. Олардың айтуынша іргедегі кәсіпорын жер телімін заңсыз пайдаланды, құрылыс талапқа сай емес деп айып тағыпты. Ал Строй комбинат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінің басшысы болса, құрылыс жұмыстарына қатысты шағым білдірмегенін мәлімдеп отыр. Түсірілім тобы бұл мәселені қайта зерделеп, жауапты тұлғалармен тілдесіп қайтты. Баспана құрылысы темір жолға тым жақын орналасқан. Құрылысшылар жұмысты бастаған мезетте бұл жақындық стройкомбинат компаниясының қызығушылығын тудырғаны рас. Директор Бақытжан Нұрбаев АТЖ-2 компаниясына қатысты шағым түсірмегенін жеткізді. Десе де бұл мәселеге бармақ басты көз қыстыға салынғанын айтты. 21 июля этого года в вечерних новостях Бұқаралық ақпарат құралдарында жарайланған ақпаратты теріске шығарамын. Құрылыс компаниясының жұмысында олқылықтар болды. Мәселен, заңдық жаттың жоқтығына қарамастан тұрғын үйдің кірпішін 7-ші қабатқа дейін қалады. Сондай-ақ компанияның үлескерлер қаражатын пайдалануға құқығы жоқ, өйткені құзырлы органның рұқсат қағазы жоқ. Сәйкесінше, бұл заңсыз кәсіпкерлік болып табылады. Сондай-ақ компания жауапкершіліктен жалтару үшін 15-ші ақпанда құрылыс нысанының құжаттарын басқа мердігердің атына рәсімдеген. АТЖ-2 компаниясының жұмысына қатысты шағымды жолдаған Стройтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екені белгілі болды. Атап өткеніміздей, оған себеп баспана маңында тауар тасымалына арналған темір жолдың бар болуы. Кәсіпкердің айтуынша, мердігер мұны есепке алмастан құрылысты бастап кеткен. Жыл өткен сайын ауыр жүк тасымалы тұрғын үйге залалын тигізуі бек мүмкін. Мұны ескерген мекеме басшылығы е-өтініш сайты арқылы құзырлы мекемелер атына арыз жолдап әділдік орнатуға. Я являюсь заместителем директора ТО «Стройтех». Тексеріс нәтижесінде құрылыс компаниясына қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Қазіргі күні кінәлі тарап кемшіліктерінің орнын толтырды. Яғни эскиздің жобасын бекітті. Сәулет жоспарлау тапсырмасы мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысын алды. Бүгінде құрылыс жұмыстары заңнама талаптарына сай жүргізіліп жатыр. Бұл мәселеге облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылауы басқармасы үнсіз қалмады. Басқарма тарапынан кәсіпкердің өтініші ескеріліп, өткен жылдың қарашасында жоспардан тыс тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде АТЖ-2 компаниясы бірқатар кемшіліктерге жол бергені анықталыпты. В ноябре 22 года получается на основании поступившего обращения. Баспана дауының орын алғанына бір жылдай уақыт болды. Бұл аралықта заңсыз әрекеттерді анықтап, облыстық сәулет құрылыс бақылауы басқармасы, қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің атына онлайн шағым жаздық. Сондай-ақ Астанадағы құрылыс істері жөніндегі комитеттен бастап, бірқатар құзырлы мекемеге де жолдадық. Жер қатынастары мен құрылыс бөлімі арасындағы сот процесінің шешімі бойынша біздің талабымыз жартылай қанағаттандырылды. Яғни, негізгі нормативтік құжат болып есептелетін сәулет жоспарлау тапсырмасы өзгеріссіз қалды. Ал эскиз жобаны жаңалау тапсырылды. Өйткені оны дайындау кезінде темір жол ескерусіз қалған. Темір жол заңды тұлғаға тиесілі болғандықтан екі тарапқа да залалы тимеу керек деп ойлаймыз. Өз кезегінде АТЖ-2 компаниясының басшылығымен тілдесу мүмкін болмады. Өткенде ал кезінде заңды құжаттарға сүйеніп, тұрғындарға жағдай жасауға уәде еткен еді. Стройтех компаниясы апелляциялық шағым арқылы сот шешімі тағы өзгеруі мүмкін деп болжам жасап отыр. Заң аясында жұмыс жасалса, екі тараптың да бизнесін жандандыруына мүмкіндік мол дейді. Әділдік іздеген мекеме өкілі. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.